Қайырлы күн, қадірменді көрермен, бүгінгі біздің пікірталас шарасына қатысушы қонақтарымыз. Бүгін біз азаматтық сектор мен мемлекеттік атқарушы органдар арасындағы сенімді диалогты қалыптастыру әлеуметтік жобасы аясындағы келесі іс-шарамыз өткізіп отырмыз. Бұл іс-шараны өткізіп отқан Серпін әлеуметтік даму ұлттық қоры Астана қаласының әкімдігімен бірлескен іс-шара. Бүгінгі тақырыбымыз өте өзекті, қоғам үшін өте толғандыратын мәселе. Тақырып қаладағы кедергісіз және инклюзивті орта қалыптастыру, мүмкіндігі шектеулі азаматтар, жас балалары бар отбасылар мен қарттардың құқықтарын қорғау мәселелері. Өте өзекті тақырып екенін көріп отырсыздар. Осы іс-шараға қатысып отырған қала тұрғындары, үкіметтік емес ұйым өкілдері, белсенді ұзақ өмір орталығының қатысушылары және басқа осы тақырыпқа қатысты мамандар қатысып отыр. Бүгінгі іс-шараның спикерлермен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Абенов Мұрат Абдулламитұлы. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Наумова Динара Рустамқызы. Қазақстан Республикасы индустрия және құрылыс министрлігінің қала құрылысы және тұрғын үй коммуналдық саясат департаменті директорының міндетін атқарушы Кулышев Ерлан Кабдушевич. Қазір тағы бір спикеріміз келеді. Мемлекеттік қала кадастр республикалық мемлекеттік кәсіпорын бас директорының орынбасары Молдагулова Қарлығаш Мұратовна. Құрметті спикерлер, біздің шақыруымызды қабыл алып, бүгінгі осы мәселені халықпен, тұрғындармен, азаматтармен бірлесіп талқылауға, өз пікірлеріңізді айтуға, осы мәселелерді шешуге ынта танытқандарыңыз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Бұл мәселенің енді өзектілігі туралы бір видеоролик бар екен, Гүлдана көрсетіп жіберсеңіз, осы жақында жарияланған. Я сейчас вышла с автобуса, и на остановке стояла женщина. У нее был ребенок 10 лет. Он не видит и все время гукала. Они стояли около 5 минут на остановке. Маме было так неловко. Потом мы вместе сели в автобус. Ребенок продолжал гукать, орать, плакать. Но лицо мамы, да, я не могу забыть эту неловкость. Как будто она стыдится чего-то. Государство, дайте таким мамам нормальную пособие, чтобы они могли позволить себе такси. Не хватало, что они 24/7 дома не могут работать, позволить себе. Так они чувствуют себя ущемленными на общественных местах. Дайте им нормальную среднестатистическую зарплату, выплачивайте им сейчас 55, да? Даже этих денег им будет мало. И мамочки, которые осуждают таких детей на детских площадках, на общественных зонах, честно, я вам желаю, чтобы вы сами таких детей родили, или у ваших детей родились вообще бессовестные. Көріп отырсыздар, бұл қоғамдағы өте өзекті мәселе. Бұл жағдай енді бір ғана осы қаланың аялдамасында болған екен, ана жанашыр азаматша түсіріп, осыны әлеуметтік желіге жариялап отыр. Өте көп енді пікір жарияланып жатыр, себебі бәріміз де бұндай мәселеге толғаныспен қараймыз. Тағы бір спикеріміз келді ғой деймін, азамат. Да, сіз бері қарай келдіңіз. Жорабек Елдар, рахмет сізге. Енді осы мәселе төңірегінде біз бүгін ақылдасатын боламыз. Бұл бізге қосылған Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі техникалық реттеу және нормалау басқармасының бас сарапшысы Жорабек Елдар Жұмағазұлы. Қош келдіңіз. Енді әлеуметтік министрлік, да? Жоқ, бізден это КДС-тан болады. Енді бұл мәселелердің барлығы заңнамалық түрде, нормативті түрде реттелу керек. Мына мемлекеттік органдар, үкіметтік емес ұйымдардың барлығы осы мәселемен бірлесіп, ықпалдасып
жаңа шешуге тырысу керек. Қоғам бұл мәселені қатты қолға алып отыр. Сондықтан осы енді басты мәселе заңнамалық түрде реттестіру. Мұрат Абдулламетұлы өзіңіз бастайтын шығарсыз деп ойлаймын. Мен бастап берейін. Инклюзивті қоғам мәселесі. Құрметті бүгінгі жиналған қауым, белсенді қала тұрғындары, мемлекеттік органдардың өкілі, менің әріптесім Динара Наумова, енді осы ұйымдастырушылар бүгін шынымен де бір өзекті тақырып. Енді біз қанша маған қатысы жоқ деп айтуымыз мүмкін. Кейбір кезде не қылады дейсің деп немқұрайлы қарап, оны байқамай қаламыз. Бірақ бәрі айналып келгенде әрқайсымыз сол проблеманы сезінетініміз рас. Енді мен әртүрлі деңгейде көріп отырмын. Енді әзірше Аллаға шүкір аяқ қолымыз сау. Дегенмен де мысалы мен үлкен әке-шешем болды, қазір марқұм екеуі де мысалы келеді. Анам соңғы жылдары аяқ жүре алмай қалды. Әкем бір жерде коляскамен алып жүрдік, бір жерде жаңағыдай өз тіреуімен жүрді. Бірақ өкінішке орай көп жерлерде болатын проблема жаңа мынау тротуарлардың өздері, Астананың өзі бұл мәселе дұрыс шешілмеген. Ғимараттарға кіру мәселесі. Талай осы інім қайдасын деп шақырып алып, анамызды екеуміз екі жақтан орындығымен коляскамен қоса көтеріп сөйтіп кіргізіп жатырмыз. Енді немерелеріміз бар, коляскамен барғанда ол дәл солай қиналамыз. Енді ол қызымыздың балдарымыз қасында күнде жүре бермейміз. Мен байқаймын, өз қызым екі баласын былай, бір баласын жаңа коляскасын арқалап, анау көтермейді, жете көтеріп, белі үзілгенше көтеріп жүреді. Міне қандай үлкен проблема. Әрқайсысы ол аяқ ауыр аналар, үлкен кісілеріміз бар. Мен өздеріңіз де енді биік тепшекпен шығу әр кезде ыңғайлы деп айта алмаймыз. Енді бұл үлкен проблема. Сол себептен әрине бұл мәселені біз әр кезде кездесеміз. Мен енді қаланың тұрғыны болғаннан кейін Астана көп неше рет осы мәселені көтердім. Осы Астанаға 2007-де көшіп келдім. Содан бері сурет шығарам, айтамын, көрсетемін, әкімшілікке мәселені көтерем. Енді бір байқағаным, бұл заңмен реттемесек, сөзбен айтуға болмайды. Сен мейірімді жасаңдар, байқаңдар, ол ертең алдарыңа келетін нәрсе деп айтамайсың. Айтқанмен де дым пайдасы жоқ. Мынандай әсіресе жеке үйлерді салғандар, оларға бәрібір саттым ба, өтті ма, ақшаны қалтама тиді ма, болды, ұмытып кетеді, келесі ғимарат салады, басқа қалады. Сол себептен мынау қазір құрылыс кодексі бойынша қарап жатқан, мен енді соның жұмыс тобын жүргізіп жүрмін. Соның төңірегінде біраз осыған қатысты мәселелеріміз бар. Өкінішке орай шешілмеген мәселелер көп. Әрине құрылыс кодексі деңгейі өткенде сіздермен бір-екі апта бұрын кездестік қой. Талас тартыстар болып жатқанын естіп жатсыздар. Енді араларыңызда сол кезде келген кісілер бар. Бақытжан Базарбек келіп, осы жерде біраз сыбайлас жемқорлықты, лоббистердің тіркетерін, бір заңсыздықтарды айтқанын естідік. Бірақ дәл сондай бір үлкен проблема қазір құрылыс кодексін біз шешуге тырысып жатқандарымыз бұл осы кедергісіз жаңағы жүріп тұру. Инклюзивті дейміз. Сол себептен бұл алаңды пайдаланғанымыз қазір қала әкімшілігі ашық бізбен. Өткенде біз ақылдастық. Осындай мәселені қарастырайық. Қала әкімшілігі айтып отыр, заңмен шешкендеріңіз дұрыс-ау. Біз енді қанша талап қоямыз, бірақ ол орындала қоймайды. Себебі қалада барлық кезде ол құрылыстың заказчигі болмайды, ол қол қоя бермейді, ол өздерімен өздері салып жатқандар бар. Соны қалай шешеміз деген ой бар. Бірнеше ұсыныстар бердік. Бірнеше өткенде Түркістан бойынша заң қабылдадық, оны мәселені шештік. И в этом отношении я хочу сказать, что в парламенте у нас есть мои коллеги, кто поднимает эти темы. Один из активных людей, это вот рядом со мной Динара Наумова. Вот я честно скажу, я Динару знаю, когда она только закончила колледж. И первое, чем она заниматься начала, не деньги зарабатывать, как закончила, она пошла в общественную работу. Я помню, как она продвигала темы чистоты улиц. Я помню, когда она по мусоркам ходила, мусор собирала, ходила пакетами, она проводила экологические акции. И многие люди удивляются. Человек сам, можно сказать, в сложном положении, где-то вопросы есть, но
в первую очередь для Динары всегда были интересы общества. Я вот всегда Динаре благодарен, и я считаю, что человек с чистым сердцем, и я радуюсь, что в парламенте у меня такой коллега есть, который, несмотря на свою молодость, имеет очень сильный характер, неуступчивый, да, вот и сегодня мы встали в ситуацию, когда часть предложений Динары, которые она предложила, очень много предложений, чтобы города были удобны, они не принимаются. Часть мы обсуждаем. Вот сегодня мы специально пригласили представителей министерства, правительства для того, чтобы обсудить, чтобы Динара рассказала о своих предложениях, чтобы сегодня вы свое мнение сказали, и государственный орган свою позицию высказал. Да? Я вот из этого хочу, да, если можно, я своим коллеге Динаре дам слово, она коротко расскажет. Еще раз, это депутат Мажилиса парламента по списку партии Республика. Ты же самый молодой депутат, да? Самый молодой депутат. Казак батыркызы, да? Динара Мамбетова. Коллеги, добрый день. Спасибо большое, во-первых, Марату Абдулхамитовичу за предоставленную площадку. Да, мы сегодня очень важную тему обсуждаем. И на самом деле мы видим, что из года в год проблемы доступности для лиц с инвалидностью, да и не только, да, мы сегодня говорим о том, что мамы с колясками зачастую, да, тоже сталкиваются с этим вопросом, с этой проблемой. Для того, чтобы ее решить, мы предприняли определенные поправки в закон, да, в строительный кодекс. И вот сегодня мы выдвигаем это на обсуждение, потому что мнения разные, и я считаю, что это нормально, что где-то мы расходимся, но в то же время проблему нужно решать. Поэтому сегодня мы с курирующим министерством вырабатываем какие-то определенные решения. Но не всегда вы согласны с нами, я считаю, что это нормально, но где-то нам нужно найти компромисс, и сегодняшняя площадка, я думаю, что даст определенный импульс. Еще раз спасибо Марату Абдулхамитовичу за его внимательность к этой важной проблеме. Спасибо. Жақсы, Динара Рустамовна, көп рахмет сізге. Динара Рустамовна. Я вот еще бы сразу уточнил бы, вот, Динара, какие поправки в основном, которые для вас являются базовым, которым вы хотите, чтобы в этом кодексе прошло? Да? Ну, если коротко, двумя словами. В основном... Около 40 поправок. Я не хочу, чтобы время тратить. Один из тех депутатов, который больше всего поправок дал, и она каждую отстаивает, ну, хотя бы коротко, основные, в чем суть вот именно безбарьерности? В основном мы закладываем в нынешнюю редакцию кодекса термины безбарьерности, доступности. То есть можно сказать, что мы весь кодекс рассматриваем через эту призму. И я думаю, что это важно для того, чтобы закрепить это в законе и для того, чтобы это исполнялось, носило не рекомендательный характер, а действительно уже такой характер, когда это исполняется. Динара Рустамовна, вот само понятие безбарьерная среда, как вот для, наверное, посетителей, для слушателей, чтобы было понятно, безбарьерная среда, как понять? Что это означает? Я думаю, что ответ содержится в вопросе, да, это доступность. И доступность в основном, вот мы видим, что вот сегодня я поднималась, например, и здесь нету пандуса, да, и я, будучи тот человек, который может, к счастью, подняться по лестнице. Но есть люди-колясочники, которые не могут этого сделать, но им нужно попасть в это здание. Вопрос, что? Мы будем брать их и помогать физически это делать, заносить человека, да? А хотя мы говорим о том, что мы государство, которое имеет равные права для всех. То есть мы не делим людей, и это очень важно учитывать, в том числе и на уровне закона. Поэтому для того, чтобы решить эту проблему, мы сейчас закладываем эти механизмы на рабочих группах. Спасибо. Түсінікті ғой, иә, енді сол туралы айтып, транспорт болсын, мынау жүрген жердің барлығында сол. Вот примерно Динара предоставила сегодня как раз такие примеры вот по картинке по безбарьерности, да, вот где у нас. Так. Иә, енді өздеріңіз білесіздер, мысалы дамыған елдерде автобусқа кіргенде арнайы жаңа пандус бар, көтеріп алып кіргізеді. Бізде сол мәселе әлі шешілмей жатыр. Ол мәселе өте көп жағдайда бар. Сондықтан енді осыған қатысты құрметті спикерлер, өздеріңіз пікірлеріңізді айтсаңыздар, мемлекеттік орган өкілдері отыр. Я мына қала транспорты туралы да Ерлан Кадушев өзіңіз айтасыз ба? Болмаса таныстырған. Ближе к себе подвиньте.
жаңағы видеоролик именно сол транспорттағы мәселе ғой, байқап отырсыздар ғой. Да, қайда ол? Аға, сіз Минтранспортсыз ба? Кто с Минтранспорт? Да, Минтранспорттан келген қазір онда Жоқ, сіз онда өз сөйлемеңіз, фераңыз айта беріңіз. Біз өзіміздің министрлік бойынша орысша айта берсем қазір Орысша айта жеткізу үшін. беріңіз. Қазіргі уақытта мы рассматриваем проект строительного кодекса, внесен очень важный документ, действительно содержит очень, решать будет очень много проблем насущных, которые на сегодняшний день у нас есть, к сожалению. А одна из таких проблем очень важная, как Мурат Абдулмуминович, Динар Рустамова отмечают, это действительно возможность безбарьерной среды, доступность для лиц с ограниченными возможностями. Этот вопрос тянется очень долго. Действительно, я работал сам в Акимате, видел эту проблему, сам сталкивался. То есть даже говорить, если о том, что вот сейчас сказали, о том, что вот даже элементарно подняться в это здание, Динар Рустамов говорит, пандус не предусмотрен. Опять-таки, хочу обратить внимание особое, то, что мы планируем, стараемся сделать все. То есть есть нормативные документы у нас, на основе которых разрабатывается любая проектно-сметная документация. Действительно, вот сейчас, как Динар Рустамова сказала, есть, они делятся на обязательные, которые должны соблюдать, и на рекомендательного добровольного характера. Для того, чтобы перевести эти нормативно-технические документы добровольного характера в обязательный вид, мы сейчас уже приняли поправку, которую уже проголосовали депутаты, она уже принята. То есть те виды добровольного вида документов, это методические пособия, строительные своды правил, мы их поднимаем на уровень обязательных. А раньше была в такой редакции она изложена, что это добровольного применения документа. Мы теперь указали, что это добровольного выбора применения, то есть в любом случае любой проектировщик, когда будет составлять проектно-сметную документацию, он теперь будет обязан применять данные нормы. Я вот примерно сейчас вам объясню. Есть, допустим, строительные нормы, это обязательно предписывающие требования, которые должны быть достигнуты. Результативные требования их называют. И есть добровольного вида документы, в которых указано, как достичь этих результативных требований, обязательных этих норм. И, к сожалению, зачастую застройщики игнорировали данные добровольного вида документы, и мы в результате имеем то, что имеем. То есть тот дом, даже где я проживаю, вот я сейчас специально, когда сюда приехал, мы обошли этот дом, я посмотрел, во всех иных подъездах с внешней стороны, с внутренней стороны входные группы пандусы предусмотрены, именно вот здесь нету. Почему? Мы запросили проектно-сметную документацию, как вы просили. В проектно-сметной документации все это заложено. Теперь вопрос. У нас в 2015-2017 годах Doing Business в рамках этого законопроекта у нас упростили часть, то есть исключили государственный контроль за строительством объектов и приемкой объектов в эксплуатацию. То есть, если раньше у нас был 20-21 лицо, включая замакима области, который подписывал акт приемки в эксплуатацию, и тогда соблюдались эти все требования, то на сегодняшний день у нас всего 4 человека. Это сам заказчик, подрядчик, авторский надзор, технический надзор. Соответственно, мы такое качество и имеем. Теперь в рамках проекта строительного кодекса мы как раз-таки хотим усилить данную отрасль. Мы возвращаем органы государственного архитектурного строительного контроля в приемку объектов в эксплуатации и органы пожарной безопасности, органы чрезвычайных ситуаций. То есть считаем, что в данном случае это как раз-таки сыграет на качестве строительных объектов, и уже застройщики не смогут обходить стороной действующие нормативные технические документы и будут их соблюдать. Надеемся на это, что вновь создаваемые объекты у нас будут уже соответствовать всем требованиям, установленным законодательством. Далее, вот в ходе того, что мы обсуждаем в проекте строительного кодекса, Динар Рустамова действительно дали ряд поправок. К сожалению, не все из них относятся к предмету строительного кодекса, поскольку, вы знаете, это узконаправленный документ. Есть ряд других законов, куда необходимо посадить эти поправки, которые Динар Рустамова сейчас предлагает. Но я считаю, что мы сейчас выработали вот ряд документов, я сейчас зачитаю вам. Вот у нас есть статьи в проекте строительного кодекса, которые как раз-таки отвечают за создание инфраструктуры. И в этом документе мы планируем прописать вот в такой редакции. Вот у нас есть статья 14 «Обеспечение требований по безопасности дорожного движения». Хотя это предмет закона о дорожном движении, предмет закона о транспорте, мы включили в проект строительного кодекса для того, чтобы
эти нормы при строительстве дорог соблюдались прямо в кодекс, поскольку у нас кодекс будет последний, и по иерархии закона о правовых актах он будет выше любого закона и любого кодекса, который действует на сегодняшний день. Поэтому мы прописали так. Проектирование дорог на территории Республики Казахстан должно отвечать следующим обязательным требованиям обеспечения. И одно из них мы прописали. Должно быть обеспечить пешеходными тротуарами с переходами с учетом безбарьерного доступа для маломобильных групп населения, беспрепятственного и безопасного движения велосипедов, электронных самокатов, в том числе путем выделения отдельных полос. Это мы посадили в статью обеспечения дорожного движения. Теперь в статью 16 обеспечение населенных пунктов объектами инфраструктуры и создание условий их доступности. Мы также заложили, получается, населенные пункты должны быть обеспечены оптимальными условиями и средствами доступа для всех категорий населения, включая маломобильные группы населения, к рабочим местам, местам общего пользования, объектам, сооружениям, коммуникациям, социальной, агрегационной, инженерной и транспортной инфраструктуры, в том числе, вот мы как раз таки прописали, фуникулерам, лифтам, траволатором, подъемником для лиц с ограниченными возможностями, лиц с инвалидностью в соответствии с типом населенного пункта и условиями данной местности. Действительно, вот то, что сейчас вот видео показали, ролик, это такая проблема есть. В новых автобусах у нас есть вот эти вот подъемники, действительно, водитель выходит, помогает, открывает, но это не везде. То есть, если мы говорим Астана, Алмата, там, где мы можем позволить себе такие современные автобусы, это еще работает, а, допустим, в таких городах, как Кокшетау, Кентау, там, такого вообще нет. Поэтому я полностью солидарен, как представитель госоргана, и как просто гражданин, я согласен и солидарен, что эти вопросы необходимо решать у нас. Поэтому, исходя из того, что мы сейчас в проект строительного кодекса посадим эти нормы, другие госорганы обязаны будут приводить в соответствие с требованиями нашего кодекса свои законы. Поэтому эта работа сдвинулась с места. Я думаю, в дальнейшем мы только будем улучшать эти условия, поскольку это не только жилье, это и административные здания, и торговые дома. Действительно, вот, заходишь вот в Хан-Шатек, элементарно, вот, пример, вроде эскалатор, внизу есть эскалатор такой вот плоский, а на второй этаж поднимаешься, все, эскалатор, уже лестница стоит, и плюс там стоит ограждение. Ну, уже человек на коляске туда не проедет. Поэтому действительно такие моменты есть. К сожалению, нормативы не соблюдали застройщики, но сейчас мы делаем все возможное для того, чтобы эти нормативы были соблюдены. Более того, вот сейчас даже исходя из этого здания, у нас на сегодняшний день действует гарантийный срок эксплуатации строительных объектов, это 2 года. Хотя Гражданский кодекс нам говорит, что до 10 лет гарантийный срок должен действовать. Да, теперь, получается, мы этот гарантийный срок, мы изначально хотели 10 лет установить, но здесь опять-таки есть коалиция с другой стороны в виде застройщиков, ассоциаций, союзов строителей. Они со своей стороны говорят, что 10 лет это много. Как мы будем обслуживать дома, и вот мы сдали, и вы 5 лет неправильно будете эксплуатировать, потом будете предъявлять нам требования, это расходы. Вот такими вещами они апеллируют. Поэтому мы пришли к золотой середине, мы сказали, тогда мы с 2 лет до 5 лет увеличиваем, чтобы у людей была возможность предъявить вам эти претензии, чтобы вы их устранили. Потому что зачастую бывает, они блоками начинают строить, допустим, 5 домов, одна проектно-сметная документация. Первый дом они первой очередью сдали, вы заселились, пока вы эти проблемы узнаете, уже 2 года прошло. Да. Все, вы приходите к ним с претензией, они говорят, все, извините, гарантийный срок истек, мы уже устранять ничего не будем. Чтобы такого не было, мы этот момент увеличиваем до 5 лет. Хотя на рабочих группах депутаты хотят еще более увеличить это, да. То есть на саму конструкцию можно давать хоть 50 лет гарантию, поскольку там никаких рисков быть не должно. Это скелет, этот скелет должен стоять как минимум 50-100 лет. На ограждающие конструкции, фасады, кровлю мы хотим дать по 10 лет. То есть, чтобы это... Действительно, здесь этот момент очень важный, потому что у меня у самого есть дядя, который тоже колясочник, которого я сам на спине таскаю, когда он приезжает. И таких моментов очень много. Поэтому, я думаю, совместными усилиями, сейчас вот мы с Динарой Рустамовой на разговоре, есть у нас еще Ерлан Туксумбаевич Абдиев, тоже колясочник, он тоже со своей стороны предлагает ряд поправок, которые усилят данную отрасль. У нас теперь
В приемке в эксплуатацию мы включили Министерство труда и социальной защиты. Они участвуют, со своей стороны они дают свое заключение в декларации о соответствии. Но, к сожалению, там специалистов в области строительства нету, это медики. Поэтому мы с Ерлантом Субаевичем разговаривали, и как один из вариантов, я не знаю, получится у нас это сделать в текущем проекте строительного кодекса, поскольку вы слышали, глава государства сказал, что до конца года мы должны уже его принять. Если мы не успеем, то в любом случае будем инициировать ряд поправок в этой части. То есть он предлагает, они создали, получается, сертифицируют экспертов-аудиторов в области как раз-таки маломобильных групп населения. Сейчас уже эту работу они провели. К сожалению, сегодня их немного, этих экспертов сертифицированных, порядка 12 человек. Исходя из этого, я думаю, пока они покрыть всю страну не смогут, но забегая вперед, если сейчас этот институт будет дальше развиваться и получат в каждом регионе как минимум, если по 50-100 человек сертифицированных экспертов, аудиторов будет, то можно будет поднимать вопрос для того, чтобы в приемке объектов эксплуатации как раз-таки практически проверяли сами люди с ограниченными возможностями. Вот это будет положительный эффект. Пусть это будет... Нет, это будет аудитор, рынок сам будет сертифицировать. Ерлан Турсунбаевич, эту, если надо будет... Аудит должен быть независимый. То есть Конечно, это есть, уже эту норму приняли в другом законопроекте, насколько мне Ерлан Турсунбаевич сказал. Единственное, пока еще они не набрали нужное количество экспертов-аудиторов. Как только они будут, можно будет поднимать вопрос, чтобы Министерство труда и соцзащиты при проверки и предоставления своего заключения о соответствии нормам по маломобильным группам населения, они привлекали этих экспертов-аудиторов и те, что практически проверяли, и, соответственно, если это лицо не дает свое согласие и говорит, что здесь градус не тот, здесь лифт не предусмотрен, здесь входная группа не так сделана, то тогда приемка объекта не будет подписываться, соответственно, дом не будет сдаваться в эксплуатацию. Только такие вещи Я вот должны хочу соблюдать. как раз, господин Кулуш, вам задать вопрос. В прошлый раз мы такую встречу проводили. Здесь как раз замечание было по общественному транспорту. Я вот сижу, автобус уже проезжает туда, да? В прошлый раз, помните, здесь было не заасфальтировано, да? Кстати, вчера был жалоба, здесь крысы бегают, да? Я тоже вот каждый раз какая-то проблема должна решаться. Вот сейчас вы сказали, да, это дом новый, да, но, к сожалению-то, они проверяли. И как решение? Да, мы в будущем кодексе напишем, а вот эти здания, которых сейчас доступа нету, вы же видите, хотите сказать, мы к тому, что уже было, мы не имеем отношения. Да? Как вот эти вопросы решать? Есть этот механизм или нет? Ну, Мурат Абдулович, вы же знаете сами, что на сегодня мы же в рамках законодательства живем. То есть, исходя из того, что на тот момент действовали такие нормы и позволяли допускать такие нарушения, сейчас закон обратной силы не имеет. И что, как решать надо? Теперь здесь, Мы же кодекс строительный принимаем, даже те здания, где раньше норм не было, да? И люди не могут зайти. Что надо делать? На каком уровне решать? Ну, у нас, смотрите, после ввода объекта в эксплуатацию регистрируется объект кондоминиума. То есть, когда объект кондоминиума зарегистрирован, тогда уже всю ответственность перекладывается с застройщика государства на самих жителей, то есть собственников, кто здесь живет. Этот институт был создан именно для того, чтобы государство отклоняется обязанности по эксплуатации этих домов, поскольку здесь живут жители, которые сами должны следить за своим вот видите, домом. все переложили на людей, которые за большие деньги или купили, или многие в этом доме живут, например, которые от государства получили квартиры. То есть это люди, которые требуются к нуждающимся относятся, да? То есть откуда у них деньги, чтобы еще пристраивать? Тогда должны или акимат. Вот здесь вот слово просят эксперт Барабанов Роман. Можно его подключить? Вот Барабанов Роман, вы встречались с такими фактами, когда госорганы не хотят? Вот сейчас вот тоже я слушаю представителя министерства, он не ответил. По сути, господин Кулушев хорошо умеет выступать, но он не ответил. И, по сути, получается, мы говорим, будем в будущем счастливо жить, да, в 2030 году, да, а мы же сейчас живем. Можно, Роман, вы на связи? Как вы же по Алмате в эти темы поднимаете? Как решаются эти вопросы? Предсказуемо, что буду подключаться, я поэтому
тут забежал в одно Кто? помещение с улицы прям. Кто разговаривает? Я прокомментирую, что я больше он специалист по транспорту. Это Роман? Я могу Да, да. прокомментировать А его по видео нет, да? транспорту. Хорошо, громче поставьте, пожалуйста. Так. Так лучше слышно? Громче. Погромче говорите, Роман. А, еще громче, вот так? Да. Ага. Вот да, я здесь. специалист по транспорту, я могу Колонку прокомментировать еще по А он, видео нет у него, да? транспорту слышно, какие-то говорите. положения, которые мы ранее... Так, слышно? Алло. Да-да, говорите. Более-менее. Говорите, Ага, да, говорите. я специалист по транспорту, я могу прокомментировать только по транспорту. То, что мы рассматривали ранее на строительном кодексе, в рамках кодекса. Вот. Ну, наша основная как бы позиция была с тем, чтобы увязать доступность самого автобуса, троллейбуса, там, трамвая и так далее с инфраструктурой городской, чтобы остановки тоже были безбарьерными, как и подходы, тротуары к ним и так далее, чтобы весь путь человека был безбарьерным. Сейчас же у нас либо со стороны автобусов, так сказать, подвижного состава есть проблемы с доступностью, либо до остановки физически невозможно дойти, потому что тот же путь от поликлиники до остановки, он часто бывает барьерным. Поэтому очень сложно как бы взаимоувязать две эти составляющие. И мы вот много раз обсуждали вариант того, чтобы сделать городскую среду более доступной хотя бы в рамках пути пешехода от соцобъекта до общественного транспорта. Все, да, спасибо. Спасибо. Ага. Вот у нас, кстати, представитель Министерства транспорта есть, да? Выключите связь. Онда келсеңіз болады. Да, вот сюда подойдите, Алса уступите тұрсаңыз. место. Орынмен алса тұр Бәрін микрофонға. құрылыс министрлігі сегодня первый раз я вижу, все это время они избегали, не присутствовали у нас на принятии закона. Құрметті депутат. Даже премьер-министр. Аты жөніңізді айтып. Иә, мен көлік министрлігі автомобиль жолдар комитеті Шымырбаев Ғабит, Иә. басқарма басшысы. Только жолдар. Құрмет. ғой. Иә, менде только жолдар. Яғни мынау қалған әріптестер мүмкін онлайн арқылы қосылып жатқан шығар, жаңағы Кім? көлік комитетінен. Ол Ал жоқ мен қой. өзім, ол қазір мен жоқ, мен автомобиль жолдар комитетінен. Вот осы Ол иә, мынау вот мынау біздің өкіметтің кейбір кездегі жұмысқа деген көзқарастар. Біз парламентке де шақырып жүрміз. Бүгін де айттық, ресми мынау бүкіл қоғамдық кездесу азаматтар отыр. Мен де жазып алыңдаршы, мен осыны. Вот премьер-министр Бектеновке айтқым келеді, не масқара. Президент тапсырма берді. Құрылыс кодексін тезірек қабылдаңдар деп. Мен премьер-министр Бектеновке хат жаздым. Көлік министрлігі қатыспай жүр. Келмейді. Осы жаңағы көлік бойынша біз келіп, осы мәселелерді Динара көтерген мәселелер. Жаңа көрдіңіздер, аялдама, автобусқа міну мәселелер шешім таппай жатыр. Ұсыныс берді. Бірақ ол айтады, біз қарсымыз, неге қарсыңдар десе, анау адамдар қашып тағылып жүр. Бектенов мырза, осы тәртіп орнатпаса болмайды. Бұл қалай енді ұят емес па? Бүкіл қоғам күтіп отыр. Мен көрдіңіздер, қанша кісі келіп біздерге осы мәселе қашан шешіледі деп күтіп отыр. Жоқ, бүгінге айтқым келеді. Бұл сізге келгеніңізге рахмет. Жол бойынша мәселе бойынша айтамыз, бірақ осы көлік бойынша мәселені бізге шешімін таппай келеді. Бүгін біз Ассалаумағалейкум, сөз айтуға бола ма? Динара келіп, әшейін әңгіме айтып кетіп қалмасын. Бүгін сіздер айтуларыңыз керек. Мынау ұсыныстарын Динаркін қабылдаймыз. Заңға енгізуге біз келісеміз, және сол ұсыныстарды заңға енгізіп, алдағы уақытта бұл мәселе бақылауға алынады деген пікіріңізді тыңдаймыз. Дайынсыз ба сөйтіп айтуға? Мы уже, вы знаете, с Динарой Рустамовной уже переговорили. Я вам сейчас вот зачитал специально ту редакцию. Не вот так вот, когда. Какие нормы вы собираетесь поддержать? У нас 2-3 статьи мы выработали. Кроме того, в порядка 20 статьях у нас в проекте строительного кодекса уже существуют нормы, там, где мы прописываем безбарьерную среду, доступную среду. С этим, с доработанными редакциями мы, в принципе, согласны. В той части, как я сейчас сказал, то, что Динара Рустамова дает, то, что не является предметом строительного кодекса, мы согласны рассматривать в рамках других законопроектов, предметом которого они являются. Но, опять-таки, исходя из того, что согласно закону о правовых актах наш кодекс будет последним, соответственно, будут
действовать наши нормы, нормы строительного кодекса будут выше других законов и кодексов. Соответственно, им придется приводить в соответствие с требованием нашего кодекса. Поэтому я считаю, нужно посидеть, доработать еще ряд поправок, вот эти вот, которые мы согласовали с Динарой Рустамовной. Мы готовы их вынести на рабочую группу и принять, поддержать их. Я вот все-таки думаю, да, как раз қоғам отыр, ертең ауызша уәде болып қалмасын, да? Кемінде алдағы понедельник күні Понедельник готовы вынести, Самат Иванович. готовы версия. Готов. У нас уже согласованная версия. Визу надо, чтобы Динара Рустамовна поставила. Болды. Қоғамға уәде беріп жатырмыз. Осындай нормалар қабылданады деген уәде бар. Тыңдадыңыздар, біз жазып алдық. Біз әдейі, біздің кездесулеріміз әйтеуір кездестік деген тарап кетпейік. Мына мәселе шешілсін. Екінші көлік бойынша Ассалаумалейкум. Вот, Самат Иванович, Министерство транспорта өкілі. министрлігінен. Ассалаумалейкум. Көлік министрлігінен тілеген жәдігер, республикашілік автомобиль тасымалдары басқармасының басшысы. Сөз айта кетейік, осы строительный кодекс жайында, да, вот по строительному кодексу у нас, получается, уже от лица Министерства транспорта участвует Комитет автомобильных дорог. И вот у нас сейчас, получается, от Комитета автомобильного транспорта и транспортного контроля только вот недавно поступило письмо, и наши рабочую группу только вот кандидатуры включают. В принципе, мы ознакомились с проектом строительного кодекса, и вот свои позиции в ближайшее время направим в отдел законодательства. Вы сейчас можете сказать точно по нашим поправкам, которые мы вам отправляли, ваша позиция какая? В принципе, часть есть поправки, которые мы поддерживаем, есть поправки, которые требуют доработки, поскольку везде указывается только общественный транспорт. Согласно закону об автомобильном транспорте, общественный транспорт это является регулярный и нерегулярный автобусный транспорт и перевозки такси, общественный транспорт. Но вместе с тем не учитывается такой транспорт, как есть у нас ЛРТ, есть, да, трамваи есть, метро есть, метрополитен. Такие моменты, они не учитываются некоторыми нормами. В этой связи большинство норм, где указан только общественный транспорт, требует доработки, поскольку необходимо включить данный вид транспорта. Ну, концептуально вы поддерживаете? Концептуально в целом, конечно, поддерживаем, просто не требует доработки. Вот мы в ближайшее время направим предложения свои. Марат Узумович, мое мнение, что здесь нужна консолидированная позиция всех министерств. Это должна быть работа в совокупности, не только Министерства промышленности. Видите, они по своей части, в принципе, за период, там, с какого времени мы работаем, больше полугода, да, над кодексом, удалось нам все-таки прийти к какому-то компромиссу, да, можно сказать, это компромисс, который мы отрабатывали очень долго. Но здесь должна быть совокупность, работа всех министерств, правительства. В частности, вот, мое такое видение, не только депутаты, но и в целом правительство должно быть открыто. Я хочу дополнить слова Динары Наумовой. Вот көрдіңіздер, как приходится биться, да? Вот во многом ответы такие. Сіздің берген ұсыныстарыңыз толығымен дұрыс емес, кейбір қателік бар дейді, үндемей қоя салады. Ары қарай не істеу керек? Мына жерін қолдаймыз, мына жерін ары қарай шешеміз. Наурыз айында берген, біз енді талап қойып, неге біз қоғам алдына шығатынымыз, ертең қоғам пікіріне сүйенуіміз керек қой. Қоғамды айту керек, бізге керек ондай заңдар. Етпесе болмайды, автобусқа мінгенде де қиналып қаламыз, осындай подъезд көтергенде қиналып қаламыз. Бізде мемлекеттік органдардың ортасында да дұрыс қарым-қатынас жоқ. Сол себептен әрине, вот көлік министрлігі не позднее, чем завтра, нужно в парламенте отработать с депутатом. И в понедельник мы уже с готовой нормой должны выйти. Иначе нельзя. Я вот, если вы сегодня не подключились, я завтра уже собирался в администрацию президента письмо направлять, потому что президент нам поручил буквально до конца года принять кодекс. Единственное министерство, которое игнорирует поручение президента, сегодня получается Министерство транспорта. Чтобы я второе письмо уже в администрацию президента не писал, я прошу вас завтра прийти отработать совместно с Министерством промышленности и строительства. Өйтпесек болмайды. Вот мен кеше әріптестеріме де айтып жатырмын, мен Динараға ырзамын. Енді маған қарағанда әлдеқайда кішкентай жас қыз, міне, бірақ жасына да бойына да қарамай, ішіндегі батырлық көп адамнан ірі.
қоймайды. Осы до конца барам, мен осыны аяқтамасам болмайын деп жүр. Сол тен Гүлнар, саған көп рахмет. Енді қысқаша, сіз жаңа орысша ақпарат айттыңыз ғой, сіз қысқаша бір ақпарат берсең, кім? Сіз ба? Қарлығаш Мұқан, сіз айтасыз ба? Да, сіз айтыңыз, давайте. Микрофонға Давайте. ат жөніңізді айтып жіберсеңіз. Дауыс шығарып, сіз бір айтып кетсеңіз, болып жатқан нәрсені. Қайырлы күн. Бүгінгі Жақындап отырыңыз. Стулды жақындадыңыз. жақындамайды екен. Қайырлы күн. Бүгінгі қатысушылар, мәжіліс депутаттары. Осы кодекстің, құрылыс кодексінің аясында мен өзім таныстырып кетейін. Егізек Нұрдәулет, мен Казниса акционерлік қоғамының жобалық кеңсе басшысы боламын. Осы кодекс аясында кодекстің жобасы дайындалып жатқан кезде бізге көптеген ұсыныстар келіп түсті. Қоғамдық ұйымдардың өкілдерінен де, соның ішінде Алматының қоғамдық кеңесінен. Сол кезде көптеген ұсыныстардың барлығы осы инклюзияға және де қолжетімді, ешқандай кедергісіз ортаға бағытталған нормалар болған. Олардың көбісін қарастырып, кодекстің деңгейінде көрсетілу керек нормаларды, негізгі деп аталатын, солардың барлығы кодексте көрсетілді. Және де осы кодекстің жобасы мәжіліске кіргеннен бері депутаттардың берген ұсыныстарының аясында да Динара ханымның ұсынысы және де біздің құрметті депутат Абдиевтің ұсыныстарының аясында да ол кісі біраз әңгімелер айтып берді, қандай қиындықтар болып жатқанын, осы жүріп тұру мүмкіндігі шектеулі тұлғалардың өздерінің үйіне кіруге байланысты болып жатқан қиындықтарына айтылған ұсыныстарынан кейін, жаңа менің әріптесім Құлышев Ерлан айтып кеткендей, біраз нормаларды бірлесе отырып жасап, құрылыс кодексінің жобасына енгізуді жоспарлап отырмыз, жұмыс тобының қарауына ұсынамыз. Және де тағы да бір айта кететін мәселелер, осы жерде Динара ханымның берген кейбір ұсыныстары, олар кодекстің деңгейінде шешілу керек мәселелер емес. Себебі ол белгілі бір құрылыс нысанының қалай жасалу керектігі туралы бүкіл бүге-шігесіне дейін шығарып жасап беретін нормалардың барлығы ол кодекстен кейін соның деңгейінен төменгі нормативтік құқықтық, нормативтік техникалық құжаттарда көрсетілетін қажетті ақпараттар. Себебі олар мысалы бүгін техниканың дамуына байланысты бүгінгі нормалар ертең жарамсыз болып қалуы мүмкін. Ертең одан да жақсы түрлері шыққан кезде кодекске кіріп қайта кодексті өзгерту енгізу ол қиын мәселе. Сол үшін кодекстен төмен тұрған нормативтік құқықтық және нормативтік техникалық құжаттамаларға енгізу арқылы олардың барлығы қазіргі нормативтік техникалық құжаттарда да көрсетілген. Және оларды осы кодекстің аясында одан ары тағы да жетілдіру барысында тағы да көрсетілетін болады. Сол себепті менің әріптесімнің айтайын деген осы болатын. Бізде кодексте негізгі, былай айтқанда тірегі, діңгегі осы нормалардың көрсетіледі. Қалғандардың барлығы осы кодекстен төменгі нормативтік құқықтық және нормативтік техникалық құжаттардың аясында ашылатын болады. Рахмет. Кодекс қабылданғаннан кейін ба? Қазірдің өзінде ол құжаттарда бар, және де кодекс қабылданғаннан кейін одан ары жетілдірілетін болады. Және де жаңағыдай айтып жатқан осы көлікке міну қиындықтарына байланысты олардың барлығы заңда керемет қылып бәрін жазуға болады, және оның орындауы да бар. Сол себепті біздің жаңа әріптесім айтып отқандай мемлекеттік қадағалауды қайтадан қайтарып күшейтіп жатырмыз президенттің тапсырмасы аясында. Сол себепті осы нормалардың орындалуы қатаң қадағалаудың аясында осы бүкіл қазіргі кездегі бар қиындықтар шешілуге тиіс деп жоспарлап отырмыз. Біз енді уақыт тығыз. Ғабит мырза, жаңа бастап келе жатыр едіңіз, өзіңіз. Құрметті депутаттар, құрметті мынау ақылдасу алаңына қатысушылар, мен өзім жаңа таныстырып кеттім, мына көлік министрлігінің автомобиль жолдар комитетінен боламын. Енді қысқаша айтқанда мына бүгінгі күні Қазақстан бойынша көптеген жаңа жолдық құрылыстар жүріп жатыр, көптеген жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Енді бір сол енді мынау кедергісіз инклюзивсіздік жаңағы жағдай бойынша мынау мүмкіндігі шектеулі жандар үшін біз енді мынау республикалық жолдарда бізде 25 000 шақырым құрайды бүгінгі күні. Ол жерде біз бүгінгі күні жаңа ұлттық стандарт қабылдап,
яғни сол жолда орналасқан жаңағы қызмет көрсету сервис нысандары дейміз ғой, жаңағы заправка болсын, немесе жаңағы жанар-май құю станциялары, тамақтандыру, жаңағы дәретханалар болсын, сол орнатылатын барлық нысандар стандартқа сәйкес келу керек. Яғни мынау автомобиль жолдары туралы заңға сәйкес стандартқа сәйкес келмесе, ол жерде ешқандай нысан салынбайды. Сондықтан біз стандартты қабылдап, бүгінгі күні стандарт бойынша бізде құрылыстар жүреді. Яғни жол салынғаннан кейін жол оның жанына жаңағы көлік инфрақұрылым салу керек. Көлік инфрақұрылымы жаңағы ол жерде нысандар, жаңа айтып кеткен нысандардың бәрі өздеріңіз қазір көріп жатқан шығарсыз. Көбісі жаңағы мынау жаңартылған, бүгін заманауи жаңағы қызмет көрсету немесе жанар-май құю тамақтандыру нелері. Енді баяғыда болды, олардың бәрі қазір мынау бүгінгі стандартқа сәйкес келмеген күн олар немесе жұмысын тоқтатып жатады, немесе олар жаңағы стандартқа сәйкес келтіріліп, осындай жұмыстар біздің тарапымыздан мынау ұлттық Қазавтожол ұлттық компаниясымен бірге осы тарапынан бірлесіп жұмыстар жасалып жатырмыз. Сонымен қатар мына жергілікті әкімдік, атқарушы органдармен осы жұмыстарды бүгінгі күні бірлесіп жасап жатырмыз. Енді қазір биыл бізде мына 13 мың шақырым жол жөндеу жұмыстарымен қамтылған. Оның ішінде жаңа мынау республикалық жол дейміз ғой, республикалық маңызы бар жол. Сонымен қатар енді өздеріңіз білесіз, ауыл арасы жаңағы жергілікті жолдар да бар. Ол бойынша мынау қаражаттар бөлініп, бүгінгі күні жұмыстар толығымен болып жатыр. Яғни жылдың соңына дейін біз осы 13 мың шақырымның 5 мыңға жуығын толықтай бітіріп пайдалануға береміз. Бұл жұмыстар әлі де алдағы жылдар жалғасатын болады. Ол туралы біздің мынау автомобиль жолдар комитеті барлық кезде мәжілісте, сонымен қатар өкіметте тиісті есептерін беріп отырады. Сұрақтарыңыз болса, мен жауап беруге дайынмын.